қытайдың шаньси провинциясында үздіксіз жауған нөсер соңы алапат тасқынға ұласты табиғи апат 1 миллион 750 мүн ә, тұрғынның тұрмысын ә, тұралатты 120 жиырма астам адам уақытша қауіпсіз жерге көшірілді төтенше жағдайларды басқару бөлімінің мәліметінше 190 мүн гектар егістік алқапына зақым келген 17 мүн үй құлаған бұл өңірде соңғы қырық жылда болған алапат тасын. қазір одан жапа аймақта құтқару жұмыстары жатыр